Қалдарыңыз қалай? Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Отбасы арасында бір керемет күн болып өтсін. Консультацияға көбінесе маған кішкентай балалармен тек қана аналары ғана келеді, мамалары ғана келеді де, папасы қайда десем, папасы күні бойы жұмыста. Мынандай тапсырма беремін, мынандай ойындар беремін, папасымен бірге міндетті түрде ойнасын десем, оның уақыты жоқ. Бір воскресенье күнді ол өзіне арнайды, ол ұйықтаумен өткізеді дейді. Бұл дұрыс емес. Неге тек қана баласымен мамасы ғана заниматься ету керек? Ол кезде онда баладан ешқандай нәтиже болмайды. Баламен тіл бұзылысы болсын, бір қандай да бір диагноз болса да, тек қана анасы ғана емес, сонымен қоса әкелер де, папалар да бірігіп жұмыс жасаған жақсы. Сол кезде мына жақтан маман жұмыс жасаса, логопед жұмыс жасаса, логопед психолог, мына жақтан отбасында әкесімен анасы, папасы мен мамасы бірге жұмыс жасаса, сол кезде ғана баладан результат болады.